Соңғы жылдары Аршалы ауданының спортшылары жазғы және қысқы спартакиадаларда жарқырап көрініп жүр. Бұл үрде жанды жалғасын тауып келеді. Негізгі мақсат балалар спортын дамыту арқылы биік белестерге қол жеткізу. Жақында ғана аяқталған Ақмола облысының Хрустальный колос қысқы спартакиадасында Аршалы ауданының құрама командасы бірінші орынға ие болды. Бұл бапкерлер мен спортшылардың аянбай төккен маңдай терінің мәуелі жемісі. Сондай-ақ өңір спортшыларының үздік нәтижеге қол жеткізуіне аудан әкімінен бастап қалталы жандар да қол ұшын созуда. Спорт меценаты, осы спорт жанашыры, кәсіпкер ағамыз Шәмкен Руслан Жақсылығы звондап осылай біздің ауданымыздың спортшыларына, мектеп оқушыларына осы спорт мектебінің осындай 55 жылдыққа арнап осындай бір сый-сияпат жасап жатыр. 17 орындықты газельмен енді алдағы уақытта барлық жарыстарға, осы облыс көлеміндегі аудан көлемі жарыстарға жолдың еш қиындығын сезбей, ауырлығын сезбей, осы спортшыларымыз діттеген жеріне жетіп, аман-есен осы ауданымыздың намысын, мектебіміздің намысын қорғайды деген сенімдеміз. Қазіргі таңда заманауи спорт кешенінде футбол, волейбол, күрес, суға жүзу, қоян-қолтық айқас түрлерімен жаттығулар өткізіледі. Біз болған күні олар кезекті жарысқа дайындық жасап жатты. Волейбол шапшаңдықты, жылдамдықты, техниканы қалайтын спорт түрлерінің бірі. Міне, бойында осындай қасиеттері бар бұл қыздар Аршалы аудандық балалар мен жасөспірімдер спорт мектебінде волейболмен тұрақты айналысып келеді. Ауданның жасөспірім волейболшылары облыстық жарыстарда сан мәрте жүлдегер және жеңімпаз атанды. Жасөспірімдер спорт мектебінде 30-дан артық бала дайындалады. Негізі осы Тәшенов мектебінде 60-қа жуық бала бар. Біз соңғы кездері облыстық жарыстарға өте көп шығамыз. Республикалық жарыстарға қатысып жүрміз. Жылында кем дегенде 10 рет барамыз. Құдайға шүкір облыстық жарыстардан орындарымыз бар. Осы өткен аптада ғана барып облыстық чемпионатта балаларым 3-ші орын алып келді. Жетістіктеріміз жақсы. Мақтана аламыз. Құдайға шүкір деп айтуға болады. Күнде кешке Аршалы кенттегі спорт кешенінде жүздеген жастар, ересек адамдар келіп жаттығады. Олар суда жүзіп жаттығу снарядтарында шынығады. Қалымбек Мұхамеджан, Дарқан Жылай, Алмас Садуақасов, Ақпарат спорт.